Қалайсыңдар, қалайсыңдар, достар? Сендермен бірге мен, Баха KZ. Достар, бүгінгі видеода, короче, мен ештеңе істеймін, достар, арнада. Мен сіздерге бір нәрсе айта келейін. Бүгін мен арнамда жаңа видео шықты. Короче, пресстің жаттығуларын көрсеттім, үш жаттығуды. Ал екінші частьте қалғандарын көрсететін боламын. Ол жақта менде еще интромен істелінді, достар, я. Так что интро, достар, интроны бағалап кетіңдер. Интро арнада менің интро деген видео шықты, достар, соны қарап кетіңдер. Ол жақта только интро бар. Ал қазір қандай интро екенін осы жақтан да көруге болады, қарап кетіңдер. Міне, қазір видео назарларыңызға ұсынамын. Кеттік.